балаларга 12 жаштан баштап көрүүгө уруксат берилген фильм. Жолдай, мен бәрін түсінем, мен бәрін кешірем. Осы едіге кім саған айтшы? Нені кешірмейсіз? Айттым ғой мен саған. Едіге менің досым марқұм, Бәкірдің баласы. Көмектесейін дедім. Сонда саған айтуым керек пе? Сол үшін қамбарға неге соншама ашуландым? Қамбарға бәрі жеңіл келді. Ол оны әлі түсінбей жүр. Ал ерге болса осының бәрін өз күшімен жасамақшы. Көмектесуіңе болмай ма? Оның әкесі маған қанша жақсылық жасағанын сен білмейсің ғой. Ләззат, былай болсын. Сөз досымен доғарайық. Едіге бұл үйге қонаққа келіп тұрады. Қаласам, осы үйге көшіріп алам. Қайда жүрсің бауырым, жұмыстан кешігетін болдың ау? Ей! Жайма сен кедіге? Не мұнау мен? Мұнадан басқа жидем жоқ екен білесің ғой сен мен? Бауырым, кешірші. Қалай? Кешірші. Кешір. Қаласаң мә. Ким бәрін алса. Мұна сенің ескі құшқы шөбөріктер маған қажет жоқ. Едіге сен мен жұмысқа баратын білесің әдейсі дейсің. Қайда сенді мені? Мен кешем. Жатақханаға үлгермей қалдым. Мен саябақтағы орындықта ұйықтадым, бауырым. Оған қоса құжаттардың бәрін бөлмеде қалдырып кеттім. Сол үшін полиция қызметкерлерінен талап жүрдім. Кешір енді, жидемді жуатын уақытым болған жоқ. Мен не істеймін мен? Жылайын ба? Адам басқа мен жидем жоқ екен білесің ғой. Маңызды кездесуге бару керек, оны да білесің. Не істеймін мен енді? Білмеймін, тұмылдық киім алып, біреуді қаба алмай тұрғанда. Бір шөберек үшін соншама айқас жасап көтердің ғой сен. Кешірші бауырым, шынымен де. Кеш. Аңсардың киімге мен не істеймін басқа? Одан кейін менен өмір бақ ештеңе сұрап шығын ба, түсіндің ба? Маған не дейсің? Қаласаң мына терімді сыпырып берейін саған. Одан да пайда жоқ. Барда үйдің шаруасымен айналыс. Онсыз да бізде азық түлік жоқ. Аңсар емтихан тапсыруға кетті. Ал мен болсам жұмысқа барамын. Ең бос сен сондықтан қазір базарға дейін қыдырып қайтасың. Ой, беркін, қой, шаршап тұрың, кішкене жата тұрайыншы. Едіге, сен шектен шықпа. Қазір барасың да, азық түлік алып бересің. Мынау аңсардың қалдырған ақшасы. 5000-нан жинаймыз. 2 аптаға жетеді азық түлік алып, сол кезде үнемдейміз. Тұр. Не деген күн мынау? Бірде бір жақсы жаңалық жоқ. Көп сөйлей берме, бұл. Кеттім мен. Беркін, тоқта. 3 адам 5000-нан қосса қанша болады? 15000. Әкел 5000. Бол, бол. Мә. Айтпақшы, ақшаға мұқият бол. Бұл бізде соңғы ақша. Түсіндің бе? Иә. Өзіңе қарамайсың ба, нақұрыс? Маған
айттың ба? Иә, саған. Соншалықты мықтысың ба не? Иә, мықтым. Саған анам, үлкендерді сыйлау керек деп үйретпеді ма? Не дедің? Ха, не дедің? Тұрыңдар! Не жетпей қалды сендерге? Қане, екеуіңді жүндір менің кабинетіме. Қалайсың? Қайдан келдің? Көп сұрақ қоятын жігіттерден қалай құтылуға болады деген тақырыптағы дәріске қатысты. Аха. Мен базарға баратырмын. Көкем екеуіңе бірінші алып келейін ба? Әрине, бір-екі ананас, қызыл уылдырық және омар ала кел. Есіңде сақтайсың ба, әлде жазып берейін бе? Тізімін жазайын, ә? Тоғжан, мен неге осында сөйлесесің? Қалай сөйлеседі екен? Біртүрлі, мен бір екінші сыныптағы адам сияқтымын. Сен бірінші сыныпта екенсің ғой. Тоғжан, мен өз қадірімді білемін. Біз білмей жүр екенбіз. Тоғжан, тоқташы, базарға бірге барайықшы. Базарға де, қандай керемет. Тоқта. Ол сенің есің дұрыс па? Сен шынымен де бірге базарға барады деп едің? Тоғжан, енді басында базарға барамыз. Сосын қыдырамыз. Сен маған Алматыны көрсетесің. Сері жігіт. Маған қырыңдап жүргенімді байқамайды ғой деп едің? Уақытыңды босқа кетірмей ақ қой. Бұдан бәрі ештеңе шықпайды. Ұқтың ба? Жолтай ағам. Сәлем, досым. Ал. Мен ағам. Сені талай жұлдызы боласың. Керек емес пе? Ал, деймін, ал. Жұлдыз боласың. Нағыз таланттар жұлдыз бол. Үш арасы Алматы қаласына үш ақ күнге созылады. Рахмет, бауырым! Мен саған сөгіс жариялап, жеке құжатыңа тіркеп қоямын. Немене? Маған ба? Сабағыңа бар. Тайжан Омарұлы. Тез! Суретім қайтарып беріңіз. Азамат, мен сізді босатқан жоқпын. Мен сізді білемін. Ыбырайып емессің бе? Жетім бала. Жетім болса қайтеді екен. Енді өмір ақи бетіме басасыз ба? Мен емес, ол өзі. Сабаңа түс. Тағым маған соқты атым болса, сазайын тарттырам. Ашуланба. Тік төбелесуге дайын тұрады екенсің. Мына тұрумен екі айға да шыдамассың. Енді төбелесетін болсаң, оқудан шығарып жіберем. Жетім үйден келгеніңе қарамай. Суретім қайтарып беріңіз. Нақұрыс. Сізге мегеніңізде мұрдыңыз қой. Бұзат мен. Сен не мұнда? Оққа түсуге келдің бәлде төбелесуге ме? Бұл жалғыз сурет еді. Қане, берші көрейін. Анаң ба? Бәрі бір емес пе? Сен маған неге дауыс көтерес? Дауыс көтеріп тұрған жоқ. Тек көңіл үшін сұрай салудың қажет жоқ. Сізге бәрі бұрын. Болды, ашуланба. Ал егер бәрі бір емес десе, айтып бересің ба? Алло? Сәлем. Сәлем, болғым? Мен ғой, сержан, кеше клубта танысқанбыз. А, иә, сержан. Сәлем. Қалай жағдайлар? Не істеп жатсыңдар? Ештеңе, фитнесқа барып. Спа салоннан келе жатырмын. Демалып отырмын. Кеше сіңілің екеуің табан асты қайда жоқ болып кеттіңдер?
Біз сендерді таппай қалдық қой. Қазір сіңілің қасыңда ма? Тұтқаны бере аласың ба? Білесің бе, ол қазір жоқ. Тоғжан бар киімдерін жуып болды. Ар жағында шығып жатқан дауыс көркемнің дауысы емес пе? Өтініш, көркем деп тұтқаны берші. Мә. Кешегі жігіт сені сұрап жатыр. Алло. Әйтеуір дауысыңды естідім. Кеше түні мен сені ойлаумен болдым. Мүмкін кездесіп шай ішермісің? Бара алмайтын сияқтымын, жұмыстарым көп. Түсінем әрине. Сендей сұлу қыздар кездесуге бірден келісім бермейді. Бірақ біз былай жасайық. Мен сені кешіктің барына күтемін. Егер қолың тиіп жатса, барға кел. Тек өтінем, бірден менің бетімді қайтармашы. Жарайды, ойланып көрем. Рахмет. Я? Не болды? Мен сенің бақытың үшін өзіме ұнаған жігіттен бас тартсам, сенің демейсің. Қуанып, рахмет айту деген қайда? Несіне қуанам? Мен оның кездесуге бармайым. Бармағаны нес? Әй, мынауың не? Бақыттан басыңен алып қалды ма? Айналған түгеде жоқ. Тоғжан, сен қызықсың, сенің өтіргіннен кейін оның бетіне қалай қарайым. Мен оның менен туралы сөйлесем. Кәдімгідей түк болмағандай, мұп-мұмақан болып отырасың. Сондай адал қыз екенсің. Ондай өзің туралы іштеңе айтпай-ақ қой. Бармаймын, олай дұрыс емес. Мұндай мүмкіндік өмірде бірақ рет беріледі. Ондай жігітті енді кездестірмейсің. Қазір айырылып қалсаң, ертең қатты өкінесің. Мен өзімнің ақ бозатты ханзадамды күтіп жүргеніме қанша жыл болды. Ал сенің бірақ кеште жолың болды. Мен түсінбеймін, онымен кездескенім саған не пайда? Ол енді бай ортада жүретін адам емес пе? Кім біледі, оның достарының біреуімен жарасып кетермін. Көркем өтінем. Мен саған тіпті өзімнің әдемі туфлимді берейін. Айтшы, саған Сержан шыны менде ұнамай ма? Мүлдем? Жарайды, мен ойланып көрем. Тамаша. Иә, тәрбиешің не деді? Суреттерін алып келді. Бір әйел адам алып келді деді, бірақ сыр келбеті есінде жоқ. Қызық екен. Міне, осын бәрін білгім келеді, бірақ неден бастарын білмеймін. Полицияға хабар берсін қайтады. Оларға не деп айтам? Төлқұжат бойынша есім Ансар, бірақ басқаша болуы мүмкін деп айтам ба? Иә. Сіз беделді қызметтегі адамсыз ғой. Білім саласында жұмыс істейсіз. Бәлкім таныстарыңыз бар шығар. Білмеймін енді, мұрағаттарды, мәлімет базасын ақтарып көрсен. Бар-бар ғой. Аңсап, шынымды айтсам, мен саған қалай көмектесерімді білмей отырмын. Одан гөрі полицияға барсаң қайтеді. Түсінікті. Не түсінікті? Мені манам туралы көңіліміз үшін сұрай салдыңыз. Тәрбиешілер, мұғалімдер, жетімдерге қамқорлық жасаймыз дейді. Бірақ шын мәнде қалай? Мысалы, мен сізден көмек сұрап тұрмын. Сіз үшін бұл түкке тұрмайды. Дегенмен көмектесуге зауқыңыз жоқ. Ал керек болса. Бірден турасын айтып салды. Жарайды, жігітім. Бұлай болсын. Ол маған қиындық тудырмайды. Мына жерге өзің туралы бар мәліметті жаз. Мен саған шамам келгенше көмектесіп көрейін. Бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады. Бәрі жақсы болады.
Ағай. Амансыз ба? Қалайсыз? Сәлеметсіз бе? Нағыз таланттар байқауы қабылдау осы жерде өтіп жатыр ма? Қабылдау емес. Іріктеу. Қай уақытқа жазылып ем? Жазылған жоқпын. Жазылу керек па не? Әрине жазылу керек. Қазір көрейін, бос уақыт бар ма екен? Ағай, бәрібір ешкім жоқ қой. Мен сізге бір өлең айтып берсем, бола ма? Ол қазір ешкім жоқ. 5 минуттан кейін қаптап кетеді. Таң атқалы дамыл жоқ деген. Тоқтай, өзің сымбатты жігіт екенсің. Аты жөнің кім? Едіге Сатаров. Жасың нешеде? 20-да. Кім дедің аты? Едіге Сатаров. Едіге Сатаров. Едіге Сатаров. Өзіңді көріп тұрсың ба? Жоқ. Тұрс. Әреч. Пол. Тоқта. Ағай, қобалжып тұрып, гитара сатсам бола ма? Бола, болшы тез, болшы. Алла. Күл, көзіңді аш. Махаббатын сен, жұлдызымда сен, көп іздедім өзімді аңсап. Арманымда сен, бақытымда сен, ойымдасың сен менің. Ағай, дұрыс айтқан жоқпын, білем. Басқа өлең айтсам бола ма? Тамаша. Керемет. Шын ба? Рахмет. Керемет. Мен жаңадан... Рұқсат қағаз бар екен. Жарайды, өз жерің шешіміз. Өзің жетті ма? Бүгін сен алғашқы жұмыс күнің бе? Иә, маған сізден бір ноутбук алып кетсін деп жіберді. Рұқсат қағаз неге уақытша жасалған? Мен ағам Төлеген Құмарұлы құжаттарымды әзірше рәсімдемей осылай жүре тұр деген. Сен Төлеген Құмарұлы жиен екенсің ғой? Иә. Неге үндемедің? Жақсы жиен, онда тапсырыс тап. Бұл ноутбукты мына жерге алып барасың. Бірақ абайла, өте қымбат тұрады. Жаңадан шыққан дүние. Жарайды. Сен ағаны неге курьер қылып алған? Оны басқа ештеңе келмейді ме? Әрине келеді. Әдейі курьер қылып алдым. Сіз сияқты жұмыскерлердің барлығын қадағалап, тексеріп, не істеп жүргендерін жоғары жаққа ағама баяндау үшін. Пазылыңыз әдемі екен. Ұзақ уақыт жинадыңыз ба? Уақытыңыздың басым көпшілігі осы мен өтетін сияқты ғой. Байқаңыз. Сонда мен өттім бе? Рахмет аға. Қандай құжаттар алып келейін? Сен іріктеу шарасынан ғана өттің. Ал байқауға қатысарыңды қатыспасыңды әділқазылар шешеді. Ал едіге, енді кешкі алтыда қазылар алқасының алдында өнерін көрсетесің. Ұрыстап киініп, шашыңды сәндеп кел.
Жарайды. Рас. Ағай, қандай ән айтсам болады? Айтпақшы, мен хорда ән айтқан мақтау қағазым да бар. Алып келсем бола ма? Не алып келсең де өз еркің. Айтпақшы, мен саған ақысы туралы айтуға ұмытып кетіппін. Бізде қазылар алқасы жастарды тыңдау ақылы. Ақылы? Қалай ақылы? 15 мың теңге. 15 мың? Енді жұлдыз болайын деп тұрған кезде 15 мың теңге деген не ол? Ойлаш, жұлдыз болдың, телеарнаған шықтың. Сол ақшаңды жартақ сағатта бір ұжымдық отырыста табасың. Ал ақшаң жоқ болса, менің қолымнан ештеңе келмейді. Ренжіме. Тек іріктеу кезен үшін төлеп жатқан ақша емес. Бұл сенің болашағыңға құйған инвестицияң. Ал, кеш қалтты күтеміз. Ассалаумағалейкум, балам. Қал жақсы ма? Білім беру министрінде не жаңалық? Әйелің қалы жақсы ма? Алан, сен бірде балалар үйлері туралы бір мәліметтік база жасадың деп едің ғой. Я сөйле. Тайжан Омарлы, түсінсең бұйырмасын. Шкаудеттен хабарласты. Барлық пункттер бойынша есеп беруді талап етті. Әне берші. Бұны кім алып келді? Поштамен жібере салған, еш нәрсе түсіндірген жоқ. Тек дүйсенбіде шығындарға қатысты қосымша қызметтік хаттар жазып, есептерді қайта жасаңдар деп қоңырау шалды. Қараңызшы, көп қағаздар ғой. Жаңа ғана бәрін өткіздік, қағаздардың бәрі дұрыс. Бұны кім ойлап табуы мүмкін? Кім ойлап тапқанын білетін сияқтымын. Не дейсіз? Шай-шай. Сәуле, сіз демалыс күндеп жұмысқа шығыңыз. Талап еткен есептерін дайындап беріңіз. Қателік кетпеуін қадағалаңыз. Жақсы. Бар мүмкіндікті пайдалан. Академияға жиһаз алған екен. Кімге тапсырыс бергенін анықта. Құрал жабдықтар сатып алса, қайтарым жасаған жасамағанын біл. Академия үлкен ғой. Бір кемшілігін тап, сол кемшілікпен жұмыс істе. Ішкі аудитті таныстарың бар ма? Жақсы. Сенімді адам ба? Ешкімге тіс жармайтын болсын. Дәке, жұмыс істе. Рахметімді кейін айтамын. Әке. Сен мұнда неғып жүрсің? Тыңдадың ба? Жоқ, тыңдаған жоқ, мен тек. Не болды? Жер ештеңе болған жоқ, мен кетуім керек, бір екі сағаттан кейін келем. Сабағыңа баратын шығарсың. Түні бойы қандырма. Бизнес ланч. Табысты адамдар үшін дәмді тағам. Әйірлігін. Әйірлігін.
қандай тағамға тапсырыс бересіз? Сізге бизнес ланч па? Иә, маған бизнес ланч. Бір сәт. Кешіріңіз, сізді бір жерден кездестірген сияқты. Мұнда жиі келесіз бе? Енді, сіз отырыңыз. Қызлап тұрып айтып берейін. Сәлем, жаным. Шұғыл шаруа деп едің ғой, өзің кешігіп келдің. Үйге жетіп қалған кезде кері бұрылып қайтып келуіме тура келді. Әлде мен сағынып қалдым. Жаным, саған деген сағынышым басылмайды ғой. Әкеңе мен туралы айттың ба? Айтуымның қажеті болған жоқ. Ол өзі бәрін біліп қойыпты. Қалай біліп? Сенен сағат туралы сұрап па еді? Иә. Енді не істейміз? Ештеңе істемейміз, күтеміз. Қазір сені жақтырмайтыны рас, бірақ жақсы адам екенін білгенде оған ұнайтының анық. Кішкене күте тұрамыз. Күтетін уақыт жоқ сияқты. Қалай сонда? Екеуміздің әкеміз ренжісіп қалыпты. Енді менің әкем сенің әкеңді жұмыссыз қалдырғысы келіп жүр. Немене? Сіз үшін? Мен үшін соңына дейін. Жақсы. Лидер тректе кім болып жұмыс істейсіз? Немен айналысасыз? Бір сөзбен айтып түсіндіру қиын әрине, бірақ мен әлгі жүктерді жөнелтумен айналысамын. Логистикаға жетекшілік етесіз ғой? Иә, логистикаға жетекшідем. Ондай ірі компанияда жұмыс істеу қиын шығар? Ондай ірі компанияда жұмыс істеу қиын бе, әлде жұмыскерлерінің сені құрметтегені қажет. Қол астында 40 адам бар. Олар жұмсам жұдырығымда, ашсам алақанымда. Жұмыстан кешіксе, мен оларды міндетті түрде жұмыстан шығарып жіберем. Жұмыс барысында жұмыскерлер... Өзіңіз мықты маман таптырмайтын қызметкер екенсіз. Сіз сияқтылар қазіргі заманда өте сирек кездеседі. Мен сізбен танысқаныма өте қуаныштымын. Оны саған кім айтты? Әңгімесін естіп қалып, менің әкем сенің әкеңнің жұмыстан бір қателік табу үшін барын салып жатыр. Таныстарын айтыпты, әкең менің әкемді қатты ренжіткен сияқты. Менің әкем ешкімді де ренжіте алмайды. Білесің ғой, ол мейірімді адам. Тіпті студенттерге оны жақсы көреді. Ал егер сондай мейірімді болса, онда неге мені оқудан шығарады? Кішкене түсіністікпен қарауға болады ғой. Сабағынан қалмауың керек еді. Жаным, білесің ғой, сенің басқа ешкімім жоқ. Қазір ұрса бермей, одан да ата-анамызды қалай татуластыратынымызды ойластырайық. Әйтпесе мүлдем кезде самай қаламыз. Әкеңе ақырындап, жайлап жеткізерсің. Абай болсын, тексере жүрмін мүмкін. Ұқтың ба? Немнеге күліп өтсін? Қандай қызық? Құдды, Монтекки мен Капулетте өлетей. Азамат, үйіңізге барып ұйықтағаныңыз дұрыс шығар. Түсінемін, қатты шаршаған шығарсыз. Бірақ бұл сізге қонақ үй емес. Сіздің әріптесіңіз бір-екі сағат мазаламауды сұрады. Қайда әріптес? Ол сіздің маңызды кездесуден келгеніңізді және де қатты шаршап тұрғаныңызды айтты. Түсінемін, мен де адам баласымын ғой. Ол бұл қайда? Оны әріптесіңіз өзімен бірге алып кетті. Кешкісін үйіңізге апарып беретінін айтты. Қайдағы әріптес, сіз не айтып тұрсыз? Мына жерде тұрған қыз қайда? Ноутбук қайда? Уайымдамаңыз, ол тіпті бизнес ланштың ақшасын төлеп кетті. Ақшасын төлеп кетті? Құрып бөткір бизнес ланш. Қай, таң қалдың ба? Иә, рахмет. Құшты. Көргем, саған рахмет. Білесің ба, бұлай серуендемегелі қанша жыл болғаны. Ал сендей сұлу қызбен серуендеу дегенің не екенін тіпті ұмытып та қалдым.
Сержан, мен саған бірдеңе айтуым керек. Жүрші, отырайықшы. Бір жақсы дәмханаға барып сөйлесек қалай болады? Абай көшесінің бойында жақсы мейрамханалар өте көп. Қайда? Абай көшесінің бойында. Сен не? Абай көшесін білмейсің бе? Алматылықтардың барлығы жақсы біледі Абай көшесін. Сен сонда алматылық емессің бе? Тайжан Омарлы, насынес тағы да сұраным жіберіпті. Бәрін білгілер керек. Тіпті кеңсе тауарлары мен жиһазды қалай алғанымызды да. Бұған не деуге болады? Бұл мүдделер қақтығысы деп аталады. Қалай? Жәйін, жәйін. Бір шаруаны тындырып кетіңізші. Қамбар Темировті Азаматтық авиация академиясынан шығару туралы бұйрық дайындаңыз. Темировті ме? Иә. Сіз кеше ғана ертеңге дейін уақыт бердіңіз ғой. Бұл уақыт бүгін бітті деп есептейік. Бұйрық дайындаңыз. Тәжін Омар, рұқсат па? Сенің келетінді ұмытып кеттім ғой. Кір. Бұйрыққа бүгінгі күнді қойыңыз. Дайындаңыз. Осымен бітті. Біраздан соң кірейін. Жоқ. Отыр. Мен бір екі танысымен хабарластым. Қызық ақпарат келіп түсті. Ол қандай ақпарат? Сен туралы ешқандай ақпарат жоқ. Қалайсың ғой? Мүлдем жоқ па? Иә, Аңсар. Мүлде жоқ. Менің досым бұндай қателік болуы мүмкін емес дейді. Бұндайды өзі де бірінші рет көріп отыр екен. О бастан біреу әдейі бүкіл мәліметті өшіріп тастаған сияқты. Не болмаса, сенің есімің ғана емес, фамилияң да басқа болуы мүмкін. Байдың қыздарының барлығы сондай. Еш көшенің атын дұрыс білмейді. Менің анам да сондай. Үнемі жүргізушіні айтады. Қанат, алдыңғы аптада бір тамаша турде алған дүкенге қайтып апар деп. Ал Қанат болса, барған жерлерінің барлығын жазып жүр. Сен де солай көшелердің атын дұрыс білмейсің ғой. Мен анам жайлы көп айтып сені ренжітіп қойдым ба? Жоқ, ренжіме тек. Тек не? Сөзімен мен саған бірдеңе айтуым керек. Алдыңда тоғжан. Не болды? Жігіттер, басқа жерге барып сөйлеп кетесіңдер ме? Не болды? Осыларды келіп алады да білгендерін істеп жүр. Сол үшін ғой бір жақсы мейрамханаға барып отырып сөйлесек деген. Шеттен келген келімсектер білгендерін жасайды да жүр. Саған шеттен келгендер ұнамайды ма? Мүлдем ұнамайды. Сонымен көркем. Не айтпақ болдым, тоғжан? Мен өтірік айттым. Әпен деген. Тоғжан көп нәрселерді айтты. Біз тоғжан екеміз апалысымыз емеспіз. Тек құрбыларымыз. Ол бастан солай екен білмедім. Сол себепті мен сенің аттым. Жүрш бір жақсы мейрамханаға барып тамақтанайық. Жарай ма? Кеттік көркем. Жүр, менің қарным ашты. Кеттік. Кеңсені үш күнге жалдады, кино түсірді ме, әйтеуір өзі. Кино түсіршілер? Олар қайда, қалай тапсам болады? Оны менен емес, ана бастықтан сұра. Дегенмен бастық ренжіп отыр. Бір тиын төлемей қашып кетіпті. Оны мен қоймаймын,
Қоқысты шашып кеткен алаяқтар. Нұртай, тез арада полицияға хабарласайшы. Полиция? Иә. Менен жаңағы ноутбук тұрлап кетті. Жап жаңа ноутбук. Ноутбук? Иә. Қайдағы ноутбук? Сенде кеше гүл алатын ақша жоқ еді. Нұртай, маған оны жұмыста бергем. Мен бір жерге апарып беруім керек еді. Енді ноутбук жоқ. Тұра тұр. Мә. Су іш. Ой, ішпеймін. Ішпеймін, Нұртай. Нұртай, хабарласайшы. Әй, жерсу ас. Не болғанын дұрыстап айта аласың өзің? Сонымен, өзіңнің мықтылығыңды қызға көрсеткің келді. Солай ма? Не деген аңқаусың? Әлде бұндай алаяқтар бар екен, сен білмейсің бе? Білем әрине. Немен мен сонша ақымақ деп ойлап па ең? Қайткенде де полицияға хабарласып, оларды шақырып, мына қызды табу керек. Полицияны шақыр, олар да бір күлі болсын. Сен де ақымақты көрмегендеріне көп болған шығар. Ол олардың міндеті емес пе? Маған көмектесулері керек. Көмектеседі, көмектеседі. Алдымен сенің арызыңды қабылдайды. Олардың алдында осындай арыздардың қанша жатқанын білесің бе? 356-сы. Сенікі 357-ші болады. Сен ноутбук тамам дегенше шашыңа қарат. Мен не істеймін? Әлде Талдықорғанға кетіп қалсам екен. Фирмадағылар сенің үстінен арыз жазады. Сен не Талдықорғанын таба алмайды деп ойлайсың ба? Сен өзіңді нағыз жігіт екеніңді дәлелдеуің керексің. Қалай сонда? Ағаңның шығынын өтейін. Сонда бәрі шешіледі. Қалай өтейім, ағам бұны білсе, мені мойын үзбей ме? Керісінше ол саған риза болады. Сен өзіңнің ересек екеніңді дәлелдейсің. Нұртай, сен түсінбейсің бе? Ол ноутбук кем дегенде 100,000 теңге тұрады. Ал менде ондай ақша жоқ. Мен саған көмектесетін. Бірақ мен сені таны алмаймын. Екі шақ. Бұл өзі. Нұртай, көмектеш. Сен білесің, мен ешқайда кете алмаймын. Ал қарызыңды міндетті түрде өтеп берем. Нұртай. Бұл аз ақша емес. Нұртай. Бірақ сен байғұс жаным ашып тұр. Көмектеш. Менен басқа саған кім қол ұшын береді? Қазір. Сөреде жіп бар алып бірші, мен саған орап берейін. Мә, сен сонда осын шамақшаны осылай бере саласың ба? Әйіп қалмай тұрған кезде ал. Рахмет. Саған не керек? Асқыштан бірдеңе алмақ болсаң, сендердің азық түліктерің жоқ, ал біздің табаққа тиіспеңдер. Тиіспен деген ойын болған жоқ. Көркем бөлмесін деймін. Аяқ.
қасына көркем қайтайын деп едім. Женшін бір нәрсе айтайын деген. Осында ма? Кешіктің оған қазір. Басқа жігіт ертегі айтып жатыр. Қалай сонда? Кездесуге кетті дейін. Беркімен бе? Қайдағы Беркін. Кеше клубта басқа бір жігітпен танысқан. Енді қиялына қанат бітіп, ұшып келетін шығар. Бір көргеніне ғашық болған сияқты. Сынатты. Саған не керек едім? Ештеңе. Қайнат төрелет. Мен жәншейін кіріп шығайын дедім. Жолтайға сіз бір өтінішім бар еді. Сөйлессек болады ма? Жақсы, жақсы, отыр. Еріге сәлем. Сәлем. Сәні кейін алыпсың ғой. Тура кеу жігіт сияқты. Шашыңа немене гел жағы оғансың ба? Е? Жолтайға, егер керек... Егер көмек керек болса, айт дедіңіз ғой, есіңізде ме? Әрине, бірдеңе болды ма? Болды. Маған қарыз ақша бере тұрасыз. Әкімді қалай айнымай қағансың, е? Е, сен де сол сияқты қолдан түк келмейтін ақымақсың сен. Ақымақсың сен. Ол түрмеде шіріп өлді. Отпа сен де соның кебіне киерсің. Ноутбукта тиесілі жерге алып бармағансың. Ал мен ақылға келдер деп сені таңертең кешкешін күттім. Бекер, ноутбук қайда? Сатып жібердің бе? Жоқ, аға, сатқан жоқпын. Мен оны өзімен бірге дәмханаға алып барып едім, сол жерді ұрлап кетті. Қайдағы дәмхана? Ақшаны қайдан тауып жүрсің? Тағы да бетіме қарап өтірік айтып тұрсың сен маған. Аға, мен өтірік айтып тұрған жоқпын. Ант етейін. Бастысы мен ақша таптым. Білмеймін, шығынды өтеуге жете ме, жетпей ме, бірақ мына жерде 100 мың теңге. Егер жетпесе қалған міндетті түрде табам аға. Ал, ал, құрт көз. Аға, құрт. Мен сенің бұл бұлығыңды көрмек еткенде қуаныштым. Мен саған көмектестім келді. Мүмкіндік бердім. Ал сен ұрланған заттардың бәрін сатып жүрсің бе? Мен әрден жатқа қалдырдың ғой сен. Ұялмайсың ба? Аға... Шығымды өтейім деп қойдым. Аға, мен... Мен білмедім. Нені білмедің? А? Нені білмедің? Қалай қымбатырақ сату керектің ба? Аға, мен... Рас айтам. Өтірік айтып тұрған жоқпын, аға. Болды. Не сезім осыды бар? Аға, өтінем. Көзіңді құрт деймін саған. Бұдан бұлай мен саған аға емес. Ұрылары мен туыстығым жоқ мен. Осыны есіңе сақтама. Есімде сақтайын. Есі сақтау қабілетім жақсы. Мен өмір бақи ұмытпайым. Аға. Бәрі жақсы ма? Қиналып жүрсің бе? Жоқ, қиналып жүрген жоқпын. Тек бүгін бірілер мені алдап соқты. Іріктеуден өтесің деп ақша төлепті. Сосын өздері тайып тұрды. Бұл менің ғана емес, жігіттердің азық түлікке берген ақшасы еді. Оңбағандар. Оңбағандар. Полиция шақыру керек еді. Көп ақша ма? 15 мың. Қолында барлығаны сол еді. Жігіттерге ниет болды. Қандай ақымақпын, қайда жоқ бір айлақтардың жарнамасына сеніп қалдым. Неге өзіңді ақымақ дейсің? Сен ол саланы білмейсің. Жарайт 15 мың деген түк емес. Оның жарасы жеңіл. Жастықпен аңғалдық. Рахмет, Жолтайға. Мен сізге бәрін қайтарамын, өте беремін. Көптен бері мен сенімен сөйлесейін деп едім. Сол жатақтан да қысылып жүргенше, біраз уақытқа мына біздің үйге көшіп білмейсің. Осында ма? Иә. Рас айтасыз ба? Рас айтам.
қалай аңмен татуласың ба? Жоқ, сен ақшаны қайтаруға келдім. Не, қажет болмай қалды ма? Өкінішке орай қажет болған жоқ. Бірақ көмегіңе рахмет. Міне ақшаң. Міне, санама сонда өттіп ташпадым. Жоқ, мен сана болайын. Өзім бір. Балақай мөне, сен неме? Жындалып тұрсың ба? Менің ақшам айтып?